Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде түскі тақырып, біз өз жұмысымызды бастаймыз. Біздің бүгінгі қозғайтын тақырыбымыз бүгін халықаралық жастар күні. Және осы тақырып аясында кеңінен сұхбат өрбітетін боламыз. Алдымен арнайы дайындалған бейне сюжетке назар салыңыздар. Бүгін халықаралық жастар күні. Бұл күнді Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы жастар ісі бойынша министрлердің 1998 жылы 8-12 тамызда Лиссабон қаласында өткен бүкіл әлемдік конференциясының ұсынысы бойынша бекіткен. Қай елдің болмасын басты капиталы оның халқы. Соның ішінде жастары болып табылады. Жастар қазіргі қоғамның жетекші күші ретінде еліміздің дамуы үшін жауапты екені мәлім. Еліміздің тарихы мен мәдениетінің тағдыры, дамуы мен модернизациялануы, жалпы бүгіні мен ертеңі де жастарға байланысты. Жастар қай заманда, қай елде болмасын асқақ арман мен үміт, биік ар мен өр намыстың символы болған. Олар қай кезде де, қай қоғамда да белсенді буын өкілдері. Еліміздегі жас буын өкілдері мемлекетіміздің жаңа келбетін қалыптастырады. Олардың жаңа белестерге деген ұмтылысы жаңа идеялардың туындауына себепші болады. Ал жаңа идея қазақ елінің жаңаруына бағыт алып, мәңгілік ел болуына нық қадам бастайды. Тек бізде ғана емес, әлем жұртшылығы да жастардың алып күші есі екендігін мойындап, олармен санасады. Сондықтан бір жылдың айтулы бір күнін арнайы жастар мерекесі етіп күнтізбеде белгілеген, яғни 12 тамыз халықаралық жастар күні ретінде аталып өтеді. Кез келген ел өз келешегін болашақ ұрпағымен байланыстырады. Тәуелсіз еліміз іргесінің берік болуы білімді мамандардың, отаншыл, ұлтжанды, рухани дүниесі кең азаматтардың қолында деп, елбасымыз жастарға зор сенім артқан еді. Қоғамымыздың тұрақтылығын сақтау, Қазақстан халқының бірлігін нығайту, ұлттық келісімді насихаттау бүкіл Қазақстан жастарының міндеті. Сондықтан еліміздің әрбір азаматы басты байлығымыздың Иә, бүгін халықаралық жастар күні. Ендеше осы тақырып аясында сұхбаттасуға келген қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Мұқаш Оралбай және Айткүл Бейсенбай өлкеміздің белсенді жастары. Қош келдіңіздер. Алдымен мереке құтты болсын. Мереке болсын. Енді сіздерді таныстырудың өзі артық шығар. Өлкемізде болып жатқан кез келген мәселеде басы қасында болып алдыңғы қатарда көрініп жүресіздер. Сіздерге сол үшін, сол еңбектеріңіз үшін алдымен көп-көп рахмет айтамын. Алғысым шексіз. Енді халықаралық жастар күнінің тарихы мен маңызынан бастайықшы, Мұқаш, өзіңізден. Жаңа сюжетті айтқанда ең алғаш осы 98 жылы Біріккен Ұлттар Ұйымының шешімімен халықаралық жастар күнінде аталып өтіліп жатыр. Біздің еліміз үшін бұл мереке енді жастар саясат саласында, мемлекеттік жастар саясат саласында айналысып жүрген азаматтар үшін өте маңызды, бірақ менің ойымша жалпы келер 10 жылда бұл атаулы датының мәртебесі жалпы ауқымы кеңейді деп ойлаймын, себебі жалпы біздің елімізде бүгінгі таңда жастардың үлесі 30% құрайды, бірақ уақыт өте ол үлес саны артады, пайызға шаққанда өсу жөнінде болжам бар, сондықтан менің ойымша осы біздің қоғамда жастардың кез келген әлеуметтік саяси шешімдер қабылдауында қатысуында үлкен мән бар, үлкен үлесі бар жастардың, сондықтан уақыт өте келе осы бүгінгі айтылған аталып өтетін халықаралық жастар күні өзінің нақты бір деңгейлі атаулы датаға айналады деп ойлаймыз. Енді әзірге әрине бұл мейрамды атап өту, сонымен қатар осы мейрамға тұспа-тұс басқа да мейрамдардың атап өтілуі әзірге енді бір кішкентай ғана социумда атқарылып жатыр. Бірақ уақыт өте келе жаңа айтқанымдай әртүрлі жастардың ел мемлекетті басқару ісіне келісімен, сонымен қатар басқа да жаңа толқын кадрлардың қалыптасуымен, жаңа толқынның келуімен осы мейрамның айшықтанатын сенемін өзім. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, алдағы 10 жылдықта бұдан да жақсы боларына сенемін деп. Енді дегенмен қазіргі таңда бір мейрам ретінде көп аса қатты назар болмаса да жастарға назар бар ғой.
Әрине, жастарға біздің елімізде назар бар. Оған дәлел өткен жылы елімізде жалпы тәуелсіздің тарихында алғаш рет жастар жылы жарияланды. Сонымен қатар бұл мемлекет басшысының тапсырмасы мен арнайы жалпы енді біз әуелден білетініміз осы мемлекеттік қызметке келу мәселесі өте қиын еді. Оның бюрократиялық тұсы жалпы оған арнайы бір еңбек өтілін сұрайтын. Дегенмен мемлекет басшысының тапсырмасы мен өткен жылы 300 жасты кадрлық резервке тіркеді, сәйкесінше оның 50-ге жуығы бүгінде әртүрлі министрліктерде, үкімет үйінде, жалпы президент әкімшілігінде әртүрлі лауазымда қызмет атқаруда. Жастарға назар аударылып жатыр. Ендігі жастарға назар аударудан бөлек жастардың өзінің таңдау еркіндігін беру қажет. Қазір осы мәселе менің ойымша күн тәртібінде тұру керек. Рахмет. Құрметті көрермен, естеріңіз сала кетейік, біз тікелей эфирде жұмыс жасап отырмыз. Байланыс нөміріміз 30-30-08 және төменде көрсетілген WhatsApp желісіне өздеріңіздің хаттарыңызды, пікірлеріңізді жолдасаңыздар болады. Бүгін халықаралық жастар күні, осы мерекемен барлық республикамыздың жастарын құттықтаймыз. Өздеріңіздің тілектеріңізді жолдағыларыңыз келсе марқабат. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Енді қазір жастар белсенді. Кез келген мәселеде алдыңғы қатарда өздерінің көмегін көрсетіп жүреді. Кеше енді осы жағдайға байланысты, еліміздегі төтенше жағдайға байланысты провизорлық орталықтарда да жүрген көбіне көп жастар. Осы мәселе бойынша айтсаңыздар. Біздер жалпы карантин басталғалы, жасымызға қарамай, үйіміздегі ата-анамызға қарамай, дәрігерлердің сұранысымен провизорлық орталыққа бізге еріктілер қажет дегесін біздер ең бірінші болып барғандардың біріміз. Біздер сол ең басында вообще қалай карантин басталды өте қиын кезде, сол кезде болдық, ол кезде провизорлар көшіп жатқан кезде бізде ешқандай қорқыныш болған жоқ, бір жағынан жастықта шығар енді. Көмегіміз тиді деп айта аламыз. Мен өз басым бірінші басында 2 апта сол жақта болдым, содан кейін бірақ енді жастарға айттық, көп адамдар қорықты, үйімдегі туысқандар үшін, өйткені еріктілерге аса қатты жағдай жасалмағанда. Сондықтан жастар орталығындағы еріктілерге хабарласқан болатынбыз. Содан кейін ол кісілер басында неше болды? Иә, 7 болды. 7 ерікті барлық жастар, барлық 18 толған болдар. Оларға арнайы жатақхана беріліп, олар бір айдың көлемінде сол жақта барлық науқастардың келушілердің жаңағыдай тамақтары деген сияқты көмектесу деген сияқты барлығында басқасына жүрдік. Біздер ол жақта ешқандай шектеу болған жоқ. Мысалға дәрігерлер 8 сағаттан жұмыс жасайтын болса, біздер 12-18 сағаттан деп жүрген кездеріміз болды. Тіпті ұйықтамай таң атырып жүрдік дейсіз ғой. Иә, ол кезде енді жаңағыдай адамдардың көмегіне кәдімгідей мұқтаж болғандықтан ұйқыны біз білген жоқпыз да, енді барлық жастықтың энергиясы ғой сол, және де қолдау бар біздерге деген. Бізге ешқандай шектеу болған жоқ. Жан жақтан да денсаулық сақтау басқармасы да, облыстық ауруханадан да, әкімдіктен де, барлығынан да бізге кәдімгі үлкен қолдау болды. Солардың мотивациясы бізге кәдімгідей күшті болды. Сіздер барыңыздар, сіздердің көмектеріңіз қажет, үйде жатпаңыздар деген сияқты сондай қолдаудың арқасында біздер сөйтіп жүрдік. Біз ойлаймыз, біз бірге жеңдік деп. Және де ол кезде тек қана біздер емес, әлеуметтік желілерде мысалға біздерге ең қажетті заттар мысалға кімде бар деп былай жазасыз ғой. Сол кезде жастар кәдімгідей белсенділігі соншалықты, бірақ 2-3 минуттың ішінде сразу қажетті заттардың барлығын әкеліп береді да олар. Бірақ енді біздер неде болмаймыз, ешқандай қарым қатынаста, контактта болмаймыз, алыстан беріп жібереді барлығын. Сондықтан да қазіргі уақытта жастардың көбі белсенді деп ойлаймын. Және де осы біздер сияқтыларға қарап басқалар да кәдімгідей оянып жатады да. Соны айтқым келеді. Енді осы провизорлық орталықтарға барарда жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, көп адамдар қорықты, қорқыныш болды. Ата-аналарыңыздың тарапынан, отбасыңыздың тарапынан баруға шектеу, барғызбау мәселесі туындады ма? Болды, иә. Басында мен рұқсат сұрамай кетіп қалдым. Ол кезде үйде ешкім болмаған. Сосын ол кезде барлығы біздің туысқандарымыздың барлығы ауылда тұратын болғандықтан, барлығы ауылда болды. Сосын мен қаладағы үйде жалғыз өзім болдым да. Сосын біздерге бірақ қонақ үй жағы және общежитие жағы барлығы қарастырылды. Бірақ мен өзім бас тарттым да, үйде жалғыз өзім болғандықтан маған ешқандай қорқыныш болған жоқ. Сосын бардым,
сосын үш күннен кейін әлеуметтік желіден ата-анам көріп бастады, сосын звондап айқайлады, жұрттың барлығы өліммен жалғасқанда сен не істеп жүрсің, барлық ағайындар бәрі айқайлап жатыр, өзің жаныңды ойламайсың, бала шағаң бар, не істеп жүрсің, үйіңде жат деп барлығы айқайлап сөйтіп не істеді. Одан кейін уже ата-анама адамдар жазып бастаған, звондап бастаған, сіздің қызыңызға көп рахмет, сіздің қызыңыздың арқасында біз туысқандарымызбен хабарласып отырдық, осындай көмектерін көрсетіп отыр дегенде уже 5-6 күннен кейін ата-анам звондайды, қалай науқастары, жақсы болып жатыр ма, сондай да жұмысыңа бардың ба, қалай болып жатыр, өзіңе қиын емес па, ұйықтап жүрсің ба, демалып жатырсың ба деген сияқты уже кішкене өзімнің положениеме түсіп бастады уже ата-анам да. Одан кейін түсіністікпен қарады, енді бір ай өткіздік, содан кейін екі апта үйде оқшауландым, содан кейін туысқандарыма қайта оралдым. Енді жалпы біраз уақытқа сыртқы байланыстан ажыратыңыздар. Сол жердегі бір көріністі экран алдында отырған көрермендерімізге жеткізіп бере аласыздар ма? Жалпы енді осы провизорлық стационарда қызмет жөнінде айтатын болсақ, енді жаңа үй мәселесіне, үй ішінің қарауына қатысты, енді мен өз мен жетекшілетін волонтерлар корпус деген топ бар, сәйкесінше ондағы сол келісім берген, ата-анасы келісім берген 6 жігіттің жалпы өмірі мен денсаулығын жауапкершілікке толықтай өзім алдым. Олардың ата-аналарының тарапынан маған деген сенім болды. Мен осы ретте үлкен алғыс айтқым келеді сол батыр жігіттердің ата-аналарына, себебі осындай індет өршіген уақытта балаларының өмірі мен денсаулығын қауіп қатерге тігіп жіберді. Әрине әр ата-ана бала үшін уайымдайды, дегенмен осы елге керек кезде балаларының уақытын бөліп елге қызметке өздерінің келісімін берген үлкен рахмет айту керек. Енді провизорлық стационарда біз бір ай көлемінде ерікті түрде қызмет атқардық. Әрине біз ең бастысы, мен енді өзім осы волонтерлық қызметпен айналысып жүргеніме 8 жылға жуықтапты, соның ішінде менің айтар едім, біз осы провизорлық стационарда қызметті ең бір осы өңірдегі волонтерлық қызметтің жаңа сатысы деп айтар едім. Себебі бұрын соңды жалпы елімізде де біздің өңірде де осы төтенше жағдай кезіндегі волонтерлық қызмет қалыптаспап еді. Біз енді қазір нақты көз алдымызда осындай төтенше жағдай орын алғанда қандай алгоритммен жұмыс жасауға болатындығын түсіндік. Әрине біз балаларға арнайы эпидемиолог мамандың қатысуымен нұсқаулық өтті, ондағы барлық сақтану құралдары берілді, дегенмен де үлкен аса қауіп болды, жұқтырып алу қаупі бірден айтылды. Бір айдың көлемінде жүрген жағдайда сіздер сол жаңағы вирустық инфекциямен жұқтырып алу қаупі бар, сондықтан ешкім оған сіздер кепілдік бермейді жұқтырып алатын жөнінізде, сондықтан сіздер барлық нәрсеге дайын болыңыздар. Енді ондағы картина әрине әуелгі біз 28-ші маусым күні бастаған сондағы жағдаймен соңында біз аяқтаған жағдай екі түрлі. Себебі бас кезде жағдай расында да қиын болды, жағдай бақылаудан шығып кетті. Көптеген азаматтар, себебі енді белгілі ғой, біз наурыз айындағы карантиндік шектеулерді жалпы ел болып, біз өзіміз дұрыс сақтамадық, бізде сондай бір мәселе болды. Біз тіпті осы вирустың бар екенін мойындаған жоқпыз. Сәйкесінше сол нәрселер, енді әрине мемлекеттік тетіктерде деп мәселелер болды. Осы барлығы үйлесіп келген кезде біз сол маусымның соңғы жағдайына тап келдік. Сол бір мезетте, бір уақытта көптеген адамдар, науқастар ауруханаға түскен кезде медбикелер де, сондағы дәрігерлер де жалпы халықта абдырап қалды. Сондықтан енді ондағы жағдай бас кезде өлім жітім көп болды. Біз соны көріп ең алғаш осы еріктілерден келісім берген Айткүл болды. Содан кейін біздер енді бір екі аптадан кейін қатарына қосылдық. Біз енді біздің шарт талап, мен жаңағы волонтер бауырларыма жауапкершілік алғандықтан мен оларға оқшауланудың ең бірінші алғы шартын қойдық. Бізді оқшаланыңыздар, біз жұртқа көмектесемін деп жүріп үйдегілерімізді ауыртып алмайық, содан кейін біз кіруге дайынбыз. Әкімдік тарапынан бізге арнайы оқшауланған орын дайындалды, біз сәйкесінше сосын бір ай көлемінде қызмет атқардық. Әрине осы уақыт көлемінде біз енді халықтың алғысын да алдық, себебі расында да өлім аузында жатқан ағайын туысының жағдайын естіген сайын халық не ойларын білмейді, не айтып не қойғанын білмейді. Бірақ енді біз осы уақытқа дейін келген
қаншама науқастың ағайын тумасына, олармен байланысуына, олардың керек науқастарға, науқас ағайынына жіберген керек жарағын уақытылы жеткізуіне өз үлесімізді қостық деп сенемін. Егер бізді көріп отырса, біз өз шын жүректен қызмет қылдық. Біз осы қызметіміз үшін бірде-бір ақы алмадық. Біздің мақсат, біз енді негізі әу баста біздің қызмет сол кислород конденсатын жеткізу қызметі болатын. Бірақ кейін біз көрдік жаңағы тасымалдау қызметінің жолға қойылмағандығын, көптеген ағайын туысының сондағы пациенттердің жайын жағдайын білмей жатқандығын көрдікті. Сосын енді не де болса, нартәуекел, біз провизорлық стационарға олармен тікелей қарым қатынаста контактіде болуға келісіп жұмыс жасап бастадық. Енді барлық тілекшіміз әлде де енді азаматтар, науқастар жатыр онда, бірақ енді әу бастағы жағдайдан қазір бірнеше есе едәуір жақсарып қалды. Қазір жалпы осы жұқтыру фактілерде азайып жатыр. Сондықтан осы нәрсеге біз әсер еткенімізге, үлес қосқанымызға қуаныштымыз. Біз сондағы дәрігерлердің, медбикелердің, жалпы науқасқа келген ел жұрттың көмекшісі бола алдық деп сенемін. Осы фактордың азаюына қосқан үлестеріңіз сіздерде де бар. Сол үшін сіздерге хабар басында айттым ғой, рахмет деп. Тағы да рахмет айтудан жалықпаймын. Енді осы орайда WhatsApp желісіне келіп түскен хаттар бар. Оқи кетейін. Алғаш ауруханада жұмыс істеп жүрген жастарды көрдік. Керемет деп айтқаннан басқа тілек жоқ. Осы студияға келіп отырған Мұқаш, Айткүл есімді жастардың Инстаграмын Фейсбуктен қарап жүрдік. Жас болса да бас болып жиналып көпшілікке көмек көрсетті, өте дұрыс. Сіздерді осында еліне жанашыр етіп тәрбиелеген ата-аналарыңа Алла разы болсын деп пікір қалдырды. Тағы да бір көрерменнен пікір келді. Жастарды барлық жұмысқа араластыру керек, көшеде төбелесіп қаңғып жүргеннен осындай жастарға қосылсын. Билікке де жастар керек. Жаңа идея, жаңа бағыт, креатив. Айтары бар жастар көп, соларды еститін, қолдайтын азаматтар табылса, үлкен жетістіктерге жете берсін. Мереке құтты болсын дейді. Иә, енді өзге де тақырыптарға ауысайық. Осы пікірге жалпы келісесіздер ме? Жаңағы соңғы айтылған пікірге. Көшеде жүрген жастар қазір енді сіздердің ойларыңызша қаншалықты азайып келе жатыр? Бұрынғыға қарағанда, жалпы шағын аудандардың ішінде, ауылдардың ішінде олай жастардың бір-бірімен бетер сатқандарын қазір көрмейміз ғой. Бұрынғы кездерде ғой, қазір әлеуметтік желілерде жаңағыдай видеолар көп болатын, жаңа ақпараттар көп болатын. Қазір менің ойымша жастар барлығы бірдеңе жасағысы келіп тұрады да, бәрінде идея бар. Сол идеяны идеямен бөлісетін, соны шешіп беретін бір арнайы бір орталықтар бар мысалға да. Мысалы жастар орталығына келсе, бұлар жұмыспен қамтамасыз етеді, немесе кез келген уақытта көмектеседі, бұлардың істері мысалы постоянно ашық тұрады да. Бірақ ол жастар орталығын білмейтін жастар өте көп. Иә. Соны осы орайда осы телеарнаны пайдалана отырып осыны айтып кетсем екен деймін. Сол жастар мысалға қандай идея болсын, ол әртүрлі бағытта идея болса да, мысалы барлығын қолдайтын, мысалы бізде де жастар бар, олардың жастарының басшыларының өздері де жастар. Сол бұрынғыға қарағанда өте жақсы жағдай. Енді қазіргі жастарымыздың ең басты мәселесі ол білім алу, жұмыссыздық мәселесі, тұрғын үй мәселесі деген сияқты. Бұл мәселелер бойынша жалпы қазіргі таңда қандай да бір жұмыстар жасалып жатыр ма? Енді биыл біздің естеріңізде болса 2015 жылы болашаққа бастар жол, осы жастар саясатына бағытталған болашаққа бастар жол 15-20 жылға арналған жастар саясатын дамыту тұжырымдамасы қабылданған болатын. Кейін уақыт өте, 6 айдан кейін 2015 жылы мемлекеттік жастар саясаты туралы заң қабылданды. Биыл енді 20 жыл біз сол тұжырымдаманың да жалпы заңның да аяқталатын шағы. Қазір көріп отырмыз, 2020 жылдың өзінің жаңа ауыртпалықтары мен қиыншылықтары бар. Сәйкесінше биыл үлкен саяси, өткен жылы биыл үлкен саяси өзгерістер көп. Сондықтан осы ретте жастарға, жастармен жұмыс жасау жөнінде жаңа қадамдар қажет екенін көріп отырмыз. Жаңа айтып отырған мәселелер жалпы біз енді биыл жеке өзім бір ойымда бар екі жоба бар. Енді ол биыл бола ма, келер жыл бола ма, сол жобаларды жүзеге асыру керек менің ойымша. Ол біріншісі, республикадан бөлек біздің өңірге арнайы өзіне тән жаңағы әртүрлі, мысалы мәселен біздің жастар арасында мұнай компаниясына жұмысқа тұруға қызығушылық өте жоғары. Немесе біздің өңір, жалпы Қазақстан елімізде де, жалпы біздің өңірде де экономист пен юристердің лигі өте көп.
гуманитарлық мамандық пен медициналық мамандықта оқып жатқан жастардың легіндегі осындай өте өзіміздің өңірге тән сипаттамалы мәселелер бар. Осы ретте менің ойымша біздің өңірге арнайы жастар саясатын, мемлекеттік жастар саясатын дамытуға арналған үлкен бағдарлама қажет. Соның ішіндегі негізгі мәселе, мәселен, мен осыдан бір ай бұрын әлеуметтік желіде маған тазалық мекемесінен хабарласқан, бізге 100-ге жуық жас жұмысқа бір айлық маусымдық жұмыс ұсынамыз деп. Сондағы жастардың жұмыс жасауға деген ынтасының жоғарылығын көріп қуанасың. Бірақ өкінішке орай біз оларға беретін құралымыз болмай отыр. Сондықтан менің ойымша бұрын кеңес одағының кезінде біздің әке-шешелеріміз біледі, строй отрядтары болатын. Жас құрылысшылар отрядын жасақтауды қолға алу керек. Жасыл ел деген жақсы бағдарлама бар, бірақ оның да аясы тарылып қалды. Сондықтан соны жасыл ел бағдарламасын, жас құрылысшылар отряды сияқты жастарды студент кезінен, оқушы кезінен еңбекке баулуға бағытталған бірқатар жұмыстар қолға алынуға қажет. Бұл бірінші мәселе. Екінші тұрғын үй мәселесі бар. Тұрғын үй бағдарламасына қатысты бізде енді қазір өткен жылы жастар жылының аясында осы Қазақстанның ең бас қалалары саналатын Астана, Алматы және Шымкент қалаларында 1000 пәтерлі жастарға арналған жатақхана типтес үйлер салынды. Осы тәжірибені қолданып, біздің өңірге де арнайы тұрғын үй бағдарламасы қажет. Біздің Ақтау қаласында құрылыс қарқыны өте жоғары. Біздер енді қазір сол жастарға тұрғын үймен қамту үшін арнайы тұрғын үй бағдарламасы қамту керек. Ол тұрғын үй бағдарламасында жастарға арналған үй сертификаттарын беру жолын қарастыру қажет деп ойлаймын. Жұмыссыздық мәселесін шешу үшін менің ойымша біздер жаңағы бизнес бастау, кәсіпкерлік деген жобаларды біз осы өңірде қатты көп дамытуымыз керек. Біздің ол жобалар бізде жүзеге асып жатыр, бірақ оның ақпараттандыру жағы, оның осы жастарға жету жағы өте үлкен мәселе. Сол үшін біз жастарға осы мәселелерді шешу үшін олардың өздері ізденіп барып, сол мемлекет ұсынған шағын гранттар, бизнеске арналған субсидияларды түсіндіретін механизм құрастыруымыз керек. Бұл бірінші мәселе. Екінші, жалпы жаңа айтқан өңірлік жастар саясаты тұжырымдамасынан бөлек, ең әуелі біздің енді менің ойымша, мен енді биыл ма немесе келесі жылы ма қолға алу керек нәрсе, ол біз кем дегенде Ақтау қаласының жастарының әлеуметтік картасы жасалу керек деп ойлаймын. Ондағы мәселе не? Әлі біз бүгінде жастардың жалпы санын білеміз, бірақ олардың қаншасы студент, ол студенттің қаншасы жұмысқа орналасты, жұмысқа орналаспады. Екіншіден, олардың қаншасы қазір суицидке бейім деген сияқты, яғни біздің қолымызда олардың әлеуметтік мәселелері бойынша арнайы бір анықтама жоқ. Біз осыны сауалнама арқылы бір өте ол, мен түсініп отырмын, оны өте үлкен жұмыс, өте ауқымды жұмыс. Біз оларға бұл жұмысқа әлеуметтанушыларды, заңгер мамандарды, жастармен жұмыс жөніндегі мамандарын бәрін бірлесіп, біз үлкен сауалнама дайындауымыз керек. Сәйкесінше сосын бүкіл Ақтау қаласындағы барлық жастардан сауалнама алып, олардың мәселелерін анықтап, соған сәйкес әлеуметтенушілермен келісіп, осы әлеуметтік карта жасақтау керек. Себебі Гиппократ айтпақшы, егер біз аурудың диагнозын білсек, демек ауруды жартылай жеңдік. Егер біз жастар мәселесінің біле алсақ, демек біз енді жарты жолдамыз. Әрі қарай енді шешу жолын ұсыну керек болады. Ал сол шешу жолы ол жаңа тұжырымдама арқылы жүзеге асады деп ойлаймын. Рахмет, ойыңыз өте жақсы. Ол осыған тағы да бір тоқтала кетерміз. Қазір хабарласқан алғашқы көрерміздің бар. Тілдесіп көрейік. Ассалаумағалейкум, сіз эфирдесіз. Уағалейкум ассалам. Мына түскі тақырып бүгін жастар күні екенін осы тақырыптан бір екен. Біріншіден мына келіп отырған қарындасым мен інімізді құттықтаймын. Жалпы барлық жастарды енді жаңа өздер айтып отыр ғой, мына жалпы көріп отырып естіп отырып, кез келген адамның жүрегі дауға қоймайтын қауіпті аймақ десек те болады, мына ауруханадан табылып қолынан келетін бір кез келген көмекті көрсете білген азаматшыларға рахмет айтқым келіп отыр, риза болып отырмын. Енді волонтерлар бұрындары бір соңғы бір 10 жылмен салыстырғанда қазіргі волонтерлар едәуір көңіл қуантады, көз қуантады, жақсы бір игі істер істеп жүр. Енді бұрын волонтер қолдарына жалаушы ұстап кез келген бір шараның басқасында күннің астында жүріп тұратын жастар болса, қазір енді мынау қиын кезеңде елбасына күн туғанда осылай құлдыз болып жүрген жастар, молодцы, рахмет. Енді волонтерларға
қолдау қалай болып атыр екен енді? Жалпы бұлар ақысы ешқандай өзгелерден ақша алмай патриоттық сезіммен жұмыс істеп жүр дегенмен де қолдау қаржылай қолдау болмаса да басқалай қандай қолдау бар екен деп айтқаным. Сұрағыңызға рахмет. Енді өңірдегі волонтерлар корпусының жетекшісі ретінде мен жауап берейін. Енді жалпы жыл басында осы волонтер өткен жылы біз Қостанай қаласында болған кезде осы Тоқаевқа осы ұсыныс айтылды. Келер жылда волонтерлар жылын жариялау жөнінде. Сосын енді жыл соңында осы 2020 жылы волонтерлар жылын жариялау жөнінде шешім қабылданды. Тамыз айында шатас басам. Сол кезде бір үлкен жоспарлар болған. Оның ішінде сол волонтерлық топтарға арналған шағын гранттар тағайындау, оларға арналған әлеуметтік білім кредиттерін тағайындау, оларға арналған арнайы жаңағы олардың демалыс уақытын өткізетін орындарға жеңілдіктер желісін жасақтау сияқты бірнеше жоспарлар болған. Дегенмен енді өкінішке орай біз келіссөз жүргіземін, олармен байланысамыз, олармен келісімге келемін дегенше біраз уақыт өтіп кетті, 3 айдың уақыты өтіп кетті, сөйтіп берген кезде пандемия басталды. Пандемия енді біз кәсіпкерлерден жеңілдік сұрайын десек, олардың қазір жағдайы мәз емес, сондықтан бұл мәселелер кішкене тұралап қалды. Дегенмен енді біз провизиялық стационардан қазір шықтық, кішкене босап жатырмыз. Ендігі біздің мақсат біз Маңғыстау облысының ішкі саясат басқармасымен Бекен жас көшбасшылар достастығы деген ұйым бар. Қазір біз ауыл аймақтағы, енді қалада мүмкіндігі өте көп, волонтерлік қызметпен айналысамын, қаржыландыру көзін табамын деген жастарға мүмкіндік көп. Енді біздегі қазіргі меже ол ауыл аймақтағы волонтерлік қызметпен айналысу жолын бір ретке келтіргіміз келеді. Себебі ауыл аймақта, енді біздің қаламызда да бар ғой, бірақ ауыл аймақта осы асарлатып үй салу, жылу жинау сияқты әлінгі дейін дәстүрден жаңылған жоқ. Енді тек соны осы бір заманауи үрдіске әкелу. Сондықтан біз бұйырса осы 2 айдың көлемінде ауыл аймақтарда волонтерлық қызметті дамыту бойынша арнайы оқыту шарасын бастаймыз. Бұйырса Құдай қаласа бүгін Қарақия ауданының волонтерларына арналған оқыту шарасы басталады. Бұйырса 2 аптаның көлемінде барлық аудан қалалардың волонтерларына арналған жеке дара оқыту шарасы болады. Сол оқыту шарасында жалпы сол жобаны қалай жасақтау керек, волонтерлық топтарда қалай басқару керек, соны үйретеміз. Содан кейін олар сол командасымен бірге, қазір біз бастамашыл топтарды, әр аудандағы бастамашыл топтарды іріктеумен айналысып жатырмыз. Қазір іріктеліп қалды, арнайы менторлар тағайындалды. Біздер енді солармен бірлесіп, олар жоба жасақтайды, өз аудандарында жүзеге асырады. Сосын біз сол ең жақсы үздік деген жобаларға өз қаржыландыруымызды көрсетеміз деп отырмыз. Сонымен қатар сол жұмысты үйлестіріп, жүргізіп, өзінің уақытын бөліп отырған менторларға арнайы өзінің қосымша жалақысы қарастырылады деп жоспарлап отырмыз. Енді көп жоспарлар болған, бірақ пандемия қолымызды байлап отыр. Бірақ енді бұл жұмыс тоқтамайды. Себебі мен өткен жылда осы айттым ғой, жаңа жоғарыда айтқан 8 жылдан бері волонтерлік қызметпен айналысып жатырмын. Алла амандығын берсе тоқтату ойда жоқ. Бұйырса келер жылда аман есен бейбіт заманға бейбіт күн туған кезде біз міндетті түрде ауыл аймақты шарлап осы волонтерлік қызметті дамытатын боламыз. Жаңа көрінбейдің сұрағын толықтырып кетейінші. Ең басында ең бірінші еріктілерден бірінші барған мен ғой, сол кезде Адил Кадыр облыстық аурухананың адвокатының айтуы бойынша негізінде еріктілерге 50 мың теңге көлемінде төлемақы болады деп солай айтылған. Бірақ ол кезде арнайы өзінің уақыты бар да келу керек. Мен бас сағат мысалға 4 сағат па 5 сағаттық уақыт, ал 4 сағат 5 сағат жасап мен үйге кеткім келген жоқ. Сосын мен ол келісімге бас тартып өзім ерікті түрде тегін қызмет жасадым да. Сонда мен бір ай жұмыс жасағанда ешқандай уақыт болған жоқ. Мен қай уақытта келдің бе, сол уақытта келемін, сол уақытта кетемін мысалға да. Бірақ ең азы 10 сағат болды ол кезде. Сол үшін бастады. Бірақ негізінде оларға төлемақы болды. Бірақ одан өзіміз бас тарттық. Толықтай осы белсенділер болып бас тартты жастар. Солай ма? Жастар орталығын білмеймін, бірақ олардың өткені өздерінің арнайы кәсіптері бар ғой. Ал маған Адвокатының айтуы бойынша солай болды. Содан мен өзім бас тарттым. Түсінікті. Енді көрерменнен тағы да бір пікір келген екен. Бүгінгі келіп жеткен жастар күні шын жүректен құтты болсын. Құттықтаймын, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейді біздің тұрақты көрерменіміз Айбек Қалнияз. Енді осы орайда жалпы өлкеміздің тұрғындарынан қазіргі жастардың белсенділігі туралы, қазіргі жастарға көңілі тола ма деген бір сауалнама жүргізген болатынбыз. Соны бір тамашалап алайық, содан соң сұхбатымызды жалғастырамыз.
Недеп айтуға болады? Болады. Жас балдар бар. Құлшынып тұрған, біздің болашағымызды ойлау керек қой жастар. Негізі, біздің бәр болашағымыз жастар. Осы балдар пысық болса, оқса, өнерге қарай үйренсе, талтынса, сол мен балдардан тілейтінім. Енді қазір жастар бар, конечно, мен оған сүйсінем. Қазіргі жастардың бойынан сіз не көргіңіз келеді? Мен ба? Қазіргі жастардан мен әрине Қазақстанның болашағын көргім келеді. Мына Қазақстанды өзгертіп, жақсы экономикасын өзгертіп, сондай жастарымыз сондай болса екен деймін. Жас балдарымнан соны тілеймін мен. Біздің болашағымыз жастар. Қазіргі жастарға деген көзқарасым өте жақсы, көңілім толады, яғни. Қалай айтсам болады, енді көмекке неге әзір тұрады да жаңағыдай, дайын өте жақсы жастарымыз, белсенді. Жастардың белсенділігін өзіңіз жақсы бағалайсыз ба? Әрине өте жақсы бағалаймын, жаңағыдай біреуге үйалып беріп жатқанын естіп жатырмыз, жаңағыдай біреуге көмектесіп жатыр, азық түлікпен көмектесіп жатыр, жаңағыдай апатқа ұшыраған аймақтардың бәрінде осы шауып жүрген біздің жастарымыз, яғни өте көңілім толады. Көңілім толады, жасайды, өздерінің мамандықтарын игеруге ұмтылады. Бір жоғарғы жаңағы жалақысы бар жұмыс болмаса, төменгі төлінедетін жұмыстан бастап, көмекшіден бастап, сосын жоғары өздері көтеріледі, неше түрлі тестілерден өтеді, ұмтылады. Сондай жастар өте көп. Көңілім менің ұнайды. Жастар енді қазір әртүрлі, былай қарасаң, көбінде жұмыс жоқ, қолдары бос көбісі. Білгенін істеп жатыр жастар қазір. Енді бәріне енді бірдей топырақ шашуға болмайды. Жақсылары да бар, жамандары да бар дейміз ғой енді. Енді бірақ жастарға не аз өте сұраныс аз да. Жастарға орын беріп, наоборот жастарды көтеріп, осындай қиын заманда, қиын кезі заманда спорт залдарды ашып, жастарды кішкене көздерін ашып, кішкене өмірге деген нелерін көзқарастан асқан дұрыс деп ойлаймын мен. Қазіргі заманға сай ғой жастар. Заманына қарай адамы дейді ғой. Бұрынғы заман жастар мен қазіргі заман жастар жер мен көкте деп айтамын. Себебі қазіргі жастардың жақсы жақтары да бар, жаман жақтары. Екі заттың таяқтың екі ұшы деген сияқты ғой. Жастардың жақсылығы мен естіп көріп отқаным телевизияда мысалы, көп жерлерде мынандай еріктілер болып жастар жүреді көбіне. Сол жері адамды қуантады да. Мысалы, кешегі қиыншылық болып отыр ғой енді. Сол жерде көбіне ерікті болып көмек жасап отқан көбісі мына жастар. Соған қуанамын мен. Ал енді бір жаман жағы деп айтатын болсақ, ол енді о жағы да бар, енді о жағын айтпай қоян, адам жақсы жағын айтқан жақсы ғой. Енді жаңа өзіңіз көрдіңіз, саналған пікір бар. Бірақ көбісі қазіргі жастардың белсенділігіне өзінің оң көзқарасын танытып жатыр. Енді жақсының жақсылығын айтып Нұр Отан дейді соңғы тұрғын. Жаман жағын айтпай қояйық деп жатыр ғой. Ол да бір жақсы шығар. Адамды мақтай берген сайын қоғам жақсарады. Енді осы орайда мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы жастар өздерінің жастық шақтарын қалай пайдалану керек, айтыңыз, қалай ойлайсыз? Жаңа айттым, жастарда энергия көп болады, жастық шақта энергиясы. Соны пайдалана отыра, қай затқа қабілетің бар, не істегің келеді? Ешқандай шектеу болмау керек та, өзің тарапыңнан. Ол сенің томаластарың ба, ол сенің жан-жағыңда адамдар ма, олар сізге кедергі болмау керек. Олардың сөздері, олардың ойлары ешқандай. Мен просто өзім тарапына айтайын, өзім мысалы қазіргі уақытта не істегім еді, соны істеймін. Не қай іс ұнайды, сол іс. Мен мысалы қазіргі уақытта бір ғана іспен емес, 3-4 кәсіппен айналысамын мысалға. Барлығына бірдей үлгеремін. Міндетті емес сағат 6-та үйге келу. Ол 8-9 бола ма мүмкін, қонып қаласың ба мысалға да. Сол жастықты пайдаланып адам солай өтеді. Мысалға атын болсақ, бізде Қарақия ауданының әкімнің орынбасары бар, Бауыржан Тұяқов деген. Ол кісі де өзінің еңбек жолын сол неден бастаған, еріктілер жолынан бастаған. Содан қазір енді Қарақия ауданының бірдей әкімнің орынбасары болып отыр. Ол кісінің әлі де көтерілетін мысалға нелері бар. Дәл солай көтеріледі жастар. Әр қай жерде болмасын, атсалысып барлық жерде жүру керек. Оның артын күту керек емес, ақысын күту керек емес, бастысы өзіңіздің талпынысыңызды істемеу керек, тоқтатпау керек. Жалпы зейнетке шыққан шағында, шалқы өмір сүру үшін жастық шағында барынша жұмыс жасау керек дейсіз.
Жалпы қариялармен сөйлесе қалсақ, Мұқаш, көбісі айтады, қазіргі жастардың бойында қазақи тәрбие жоқ дейді. Ұлттық болмысты жоғалтып алып, батысқа, шетелге еліктеушілік көп дейді. Сіздің пікіріңіз қалай осы орайда? Бұл өз заңдылық, аға буынның жастарға көңілі толмауы заңдылық. Себебі екі буында, екі түрлі уақытта, екі түрлі саяси жағдайда, екі түрлі әлеуметтік мәселеде мәселелер бар, сонда шиеленіскен кезеңде өмір сүрді. Және олардың пікірлерінің саналуандылығы, бір-біріне қарама-қайшы болуы заңдылық. Әрине, бүгінде жастардың глобализация заманында өмір сүріп жатқанын ескерсек, олардың қолдарында бірақ ұялы телефонмен бүкіл әлемді шарлауға мүмкіндік бар кезде, олар кей тұста өзінің бүгінгі дінін, ұлттық болмысын сақтап қалуы қиын шығар. Бәлкім біз сондықтан да біздің елде рухани жаңғыру деп шырылдап жатқанымыз да сол шығар. Дегенмен енді жастарға ренжуге болмайды. Менің ойымша, біз жастарға, мен жаңа жоғарыда айттым, біздерге, менің ойымша жеке мен өзіме, біздерге деген жастарымыз ғой бәріміз, бізге таңдау еркіндігі берілу керек. Себебі біз сондай заманда өмір сүріп жатырмыз, біз Украинадағы болып жатқан жағдай, Американың жағдайы, барлық жағдайды біз көз алдымызда көріп жатырмыз. Сәйкесінше біз басқа елде болып жатқан кез келген мәселені біз өз елімізбен салыстырамыз. Демек, біз осы нәрселердің барлығын сұрыптап, саралай келе, біз қазіргі қарасақ, бізге таңдау еркіндігі берілуі қажет. Егер біздің жастар қазір шетелге еліктеп, батысқа еліктеп, немесе Кореяға еліктеп жатса, ол уақыт еншісіндегі мәселе сияқты мәселе. Яғни оны бір үлкен глобалды мәселе қылып қараудың қажеті жоқ, ол уақыт өте. Себебі менің де әкелерім кезінде Beatles деген топқа еліктеп шашын өсірді. Бірақ уақыт өте келіп, отбасылы болып, ескіргеннен кейін адам бәрібір түбінде өзінің дінін іздейді. Біз ешқашанда, мысалы, ұлт ретінде, қазақ ретінде біз әлемнің қай түкпіріне барсақ та сол ет жегіміз келіп тұратыны, домбыраның үнін ести қалсақ делебеміз қозатыны, барлығы гендік мәселе болғанда, мен ойымша түбінде бүкіл бүгінгі күні еліктеп жүрген жас түбінде өз дініне оралады. Бірақ қариялардың, өз аға буынның бізге ренжіп, сына айтып, жөн жосығын айтып отырғаны да дұрыс. Себебі жеке басын батырды бәрекелді өлтіреді дейді. Жастарға міндетті түрде жастарды қамшылау қажет. Жастарды міндетті түрде бағыт бағдар беру керек. Себебі онсыз болмайды. Бүгінде әлеуметтік желіде жаңа Фейсбукты ашып қалсам, біреу сұрап жатыр екен, жаңа сіздің сұрағыңыз, жастар жастық шағын немен өткізу керек деп. Бір ағамыз өте керемет сөз айтты да. Біріншіден, жастық кезінде ертеңгі болашағың, бірінші білім ал, өте жақсы білім ал. Ғылым ізде, еңбек ет, алдың болашағыңды ойла. Себебі жастық шақтың ең бір қиын тұсы, ол мен ойымша, мен өзім жаспын ғой, кейде біз қарасақ, бір өмір бақи жас болып жүретін сияқтымыз. Жастық максимализммен өмір сүреміз де. Сондықтан бізге қазір алды атымызды бағамдау керек деп ойлаймын өз жастар. Себебі, мәселен, мен алаңдататын мәселенің бірі ол, мынау мамандық таңдау мәселесі. Иә, біз қазір компьютер теріп бір офисте отырған шығармыз, бірақ уақыт өте келе осының барлығы цифрландыруға келгенде офистегі менеджерлерінде қажеті болмай қалады. Сол кезде біз не теріп кететінімізді білмейміз. Сондықтан менің ойымша бүгінгі жастарға қарттардың ренжуі бір жағынан орынды, бір жағынан жаңағыдай жастарға өз таңдау еркіндігі берілу керек. Бірақ жастар тарапынан түсіну керек, заман қазір өте қиын, құбылмалы уақыт. Сондықтан шама келгенше әзірге уақыт барда, мүмкіндік барда, денсаулық барда, энергия барда біз соны дұрыс бағытқа жұмсай алу қажеттілігі ғана қалып тұр. Білім алып, ізденіп, жер танып, ел аралап, міндетті түрде елдік іске араласу қажет, қоғамдық қызметпен айналысу керек. Сонда ғана менің ойымша жастар өз уақытын кейін өте бір жақсы естеліктермен есте қалады деп ойлаймын. Жалпы жастарды қатты айыптаудың қажеті жоқ дейсіз ғой. Заманына қарай адамы орта бұзар 30-дан кейін етек жеңін жинап
қалыптасады дейсіз ғой. Барлығы және шарт жоқ қой, жастардың барлығы ұлттық бағытта жүру қажет деген жоқ қой. Біреу былай болады, былай жүреді. Бірақ уақыт түбінде егер керек болса, біз ұлт болып ұйысатынымызды сан мәрте рет дәлелдедік. Әсіресе осы 2020 жылы өте біздің қазақ үшін өте қиын жыл болды. Арыс оқиғасы, Мақтарал оқиғасы, осы бүгінгі пандемия, осы елдің қандай саяси, әлеуметтік, басқа да жынысына қарай бөлінісіміз бар болса да, біз осы тұста елдік мәселеде кез келген елдік мәселеде біздің өзіміздің суверенитетімізге қатысты қауіп төнген уақытта біздің ел біріге алады, біз оны көрсете білдік деп ойлаймын. Сондықтан жастарға еркіндік таңдау берілу керек. Рахмет. Енді Айткүл, айтыңызшы, жалпы жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, бірнеше кәсіптің басын ұстап жүрмін деп. Жалпы қазір жастарда бойында алуан түрлі бір қабілеттер бар. Сол қабілеттерді байқау үшін, сол қабілеттерді ұштау үшін сіз қандай кеңес бересіз жалпы? Қалай байқалады ол қабілеттер? Бізде қазір жастар енді бәрі демей қойын, жаңағыдай бірінші өздерінің артын ойлап тұрады да көп адамдар, одан маған қандай пайда, одан маған қандай ақы төленеді деген сияқты да. Сондықтан да айттым ғой, жаңа өзіңе ұнайтын кәсіпті барып, ол сен ақысына, артында, пайдасына қарай ойламай барып бастау керексің. Ол мүмкін саған 20 мың теңге, 30 мың теңге шығар мүмкін да. Бұл егер сен жақсы жағынан көрсетіп жатырсаң, ол әртүрлі төлем ақыда төленер еді ғой, если жақсы нәтиже шығатын болса да. Сондықтан да ештеңеден қорықпай, ол бастық болсын, ол әкім болсын, ол тағы да басқа болсын, барып алдына барып сөйлесіп, барлық өзің ойыңды толықтай жеткізу керек та. Не істегің келеді, сенің жанып тұрған өзің энергияңды көріп, олар да қолдайды деп ойлаймын. Мен өзім де солай болды. Сондықтан мен ешкімнен қорыққаннан емес, осыған дейін ол бастық болсын, жаңағыдай айтып отырғандай көбінде айтады, жазылу керек алдын ала, бірінші осы кісіден өту керек деген сияқты. Мен тікелей өзімнің сұрағымды сол бастыққа қойғым келеді, сол кісіге мен толықтай жеткіземін. Бірақ ешқашан бетімді қайтарған кез болған жоқ. Барлығына мен өйткені айтып отырмын ғой, біздегі біздің көзіміз жанып тұрады кәдімгідей, оларға керекті идеяны бізден көріп тұрады. Сондықтан да басында екі ай жаңағыдай испытательный срок дейді, сол арқылы өтеді, одан кейін барлығы алға басады. Сондықтан да барлығында көру керек, бару керек. Ешқашан просто үйде жатып ойлап бүйтсем қалай болар екен, бүйтпей ме екен, сөйтпей ме екен деген сан алуан сұрақтар болмау керек. Жалпы тәуекелге бел буу керек. Енді Мұқаш, Айткүл, бүгін студиямызға келіп әдемі сұхбат көріп өткендеріңізге сізге көп көп рахмет. Тағы да мереке құтты болсын, жастарымыз жасай берсін, жалындай берсін. Енді сұхбат соңында өздеріңіздің айтар пікірлеріңіз болса, 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні өздеріңізді. Мен осы реті келіп тұрғасын айтқым келеді, біраздан бері бір ой шолып жүр да мені. Осы әлеуметтік желіде қарай қалсаңыз, қазір не көп блогерлер көп, иә, гиф ойнатып жатқан бір адам. Сосын уайымдаймын да, біз қатарластарым еңбек етуді ұмытып қалған жоқ па екен деп. Біз қазір енді өкінішке орай қоғамда адам культі жақсы дамыды ғой. Енді менің ойымша біздер жастар жаңа толқын еңбекті культке айналдыруымыз керек. Біз нағыз еңбек адамдарын бағалауымыз керек. Біз осы пандемия кезінде түсіндік, бізге бірде бір әнші, бірде бір блогердің аса бір олар болмай қалса ештеңе өзгермейді екен. Дәрігер болу керек екен бізге, бізге электрик маманы болу керек екен үйімізде тоқ болу үшін. Сол үшін мен қатарластарымды, достарымды үздіксіз еңбек етумен білім алуға шақырар едім. Бүгінгі жастар күні қазақ жастары үшін осы игі істің бастамасы болса деген тілек айтқым келеді. Еңбек етейік, қазаққа шамамыз келгенше қызмет етейік. Ол аса бір қиын шаруа емес, тек ол әңгіме ниеттің әңгімесі ғана. Ниет болса, біз бүгінгі күні пандемияны жеңіп жатсақ, егер бізде қазір жұқтыру өсімі азайып жатса, осы бүгінгі күні ұлттың үй салғанда, жұрттың жұмыла алғанда және оның аппақ ниетінде біз осы соңғы көрдік екі апталықта. Сынауды тоқтаттық, билікті де басқаны да. Біз тек қана жай ғана осы індетті жеңу үшін бірігу керек екенін түсіндік. Сондықтан мен өтініп айтар едім, осы бірлігімізге бекем болайық және білімді биік қоятын ұлтқа айналайық. Және соған себепші осы жаңа толқын жастар біз болайық. Рахмет. Өзіңіз жастарға айтарым, өздеріңізге үлгі бола білетіндей, өзіңізді болашақта сол кісідей көретіндей адамнан үлгі алсаңыздар екен деймін. Және де ата-аналарыңызды жерге қаратпайтындай жақсы азамат болып өсуіне бар жастарға соны тілеймін.
Рахмет. Еңбектеріңізге жеміс тілейміз. Рахмет. Жалындай беріңіздер, жарқырай беріңіздер. Но Мағжан атамыз айтпақшы, көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жанынан қымбат оларға, мен жастарға сенемін дейді. Еліміздің болашағы жастар аман болсын деп қорытындаймыз хабарымызды. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, бізге бүгінге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Сәрсенбінің сәтті күні баршаларыңызға тек қана шағымды толағай жаңалықтар ала келсін деп тілейміз. Келесі эфирде дидарласқанша аман сау болыңыздар.